Қарағанды облысында тәуелсіздік мерекесіне орай «Сарыарқа сақшылары» атты 100-беттік журнал жарық көрді. Басылымда кейінгі 25 жыл ішінде ішкі істер органдарының қол жеткізген жетістіктері баяндалған. Журналдың тұсаукесер рәсімінде «Қарағанды полициясы» атты қысқа метражды фильм көрсетілді. Бұл туындыға да қарағандылық сақшылардың атқарған жұмыстары арқау болған. Сондай-ақ 200-ге жуық тәртіп сақшысына алғыс жарияланып, мақтау қағаздары табысталды. Ал осы жылы өрттен 4 баланы алып шыққан полиция майоры Дәурен Алтаев Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен ерлігі үшін медалімен марапатталды. Батырлық ешқандай істеген жоқпын деп сезем. Өйткені мен орнында әрбір әріптесіміз, әрбір адам осындай іс-әрекет жасайтынына сенемін.